Сотталушы процесске тілшілердің қатысуына қарсылық танытты. Осылайша ұшумен бастау алған қылмыстық іске судья шешім шығарып, бақ өкілдерін қатысуына рұқсат берді. Айыпталушының анасы баласының кінәсіз екендігін айтып ақталумен болды. Айтуынша сарағаштық тәртіп сақшылары қылмысты кезінде соққы беріп мойындатқан. Апарып әкегенше осыны ұрғызыңдар, ұрыңдар, ұрыңдар, іштеп сөзінен таймасын деп айтыпты. Сонда ұрғызып мойындатқызған ба? Иә, ұрғызып мойындатқызған. Бір жерлер сынып солай болған ба ұлыңыздың? Мені 17 күн кіргізбеді, потому что менің баламның барлығы денесін бәрі жарақат, аяғын жүре алмай қалған. 17 күн маған 17 күн 18-ші күні кіргізді мені. Әбден денесін жарақаты бітіп, аяқпен жүретін кезде. Әйгерімнің ұялы телефоны таксис жігіттен тәркіленген. Істі зерделеу кезінде жәбірленушінің қалтасында болған 8,5 мың теңгенің де ұрланғаны анық болған. Қылмыстық кодекстің екі бабы бойынша прокурор айыпталушыға 17 жылға бас бостандығынан айыруды сұраған екен. Прокурор 17 жыл сұрады. Алайда бізде мына қылмыс кодексінің 55-ші бабы бар. Егер ауырлататын, сотталған тұлғаның ауырлатын мән-жайлар анықталмаса сот тергеу барысында. Біз 99 бабы 2-ші бөлімі 15 жылдан аса бере алмаймыз. Еске салайық, бұл оқиға мамыр айында орын алған. Ауылынан қалаға аттанған Айгерім таксиге мініп қайта оралмады. Оның соңғы аялдамасын ел болып іздеді. Кейін өлі денесі Қазығұрт ауданының маңынан табылған болатын. Арада көп уақыт өтпей, күдікті де қолға түсті. Жәбірленуші қыздың анасы соттың берген жазасы аз деп ашынып отыр. Өйткені перзентін қатыгездікпен мерт қылған. 25 жыл берсін, деме. О, айуанды камера түсіру керек бәрі. Халық көрсін ана. Халық көру керек. Халық көргені дұрыс. Халық көрсін. Айуанды. Өзін жасырып отыр. Өзін алып қашып отыр ол. Елді мекеннің барлығы әзір. Багажға апарған. Көтеріп отыр. Апарып көріп тастаған айуан. Сонша қатыгездікпен ұрып өлтірген қызымды. Бәрі жерін ат беріп тығып тастаған бәрі жеріне. Осылайша екі тарап шығарылған шешіммен келіспей әлек. Үкімге наразылық шағым беруге 15 тәулік уақыт заңда қарастырылған. Яғни апелляциялық шағым түсіруге уақыт та, құқық та бар. Ернар Балабеков, Ғанибек Демисов, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.